Мұғалім әрдайым шығармашылығын, озық іс тәжірибесін таратып, өзін жан-жақты дамытып отыруы қажет. Атап айтқанда, үнемі баспасөз беттерінде мақала, баяндама, сабақ жоспарлары, сынып сағаттарын жариялап отыру мұғалімнің шығармашылығын кеңінен танытпақ. Осы орайда өзімнің іс тәжірибемді Қазақ педагогикасы республикалық журналына, ұстаз тілегі республикалық ұстаздар сайтына және Қазақстан педагогтар қауымдастығының конференция жинақтарына жариялағанымды атап өткім келеді. 2019 жылы қазақ тілі синтаксисін тереңдетіп оқыту курсы атты авторлық бағдарламамды жаздым. Мұнда 8-ші сынып оқушыларына қазақ тілі синтаксисі бойынша жан-жақты терең түсінік қалыптастыра отырып, әртүрлі әдіс-тәсілдер арқылы жаңа білім беру мазмұнындағы сабақ жоспарлары жасақталды. 2020 жылы Абай жолы роман-эпопеясы қазақ халқының ұлттық өнеге мектебі атты авторлық бағдарламам жарық көрді. Басты мақсатым Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман-эпопеясын жан-жақты зерттеу нәтижесінде қазақ халқының ұлттық энциклопедиясы саналатын туындының зерттелуі, ондағы кейіпкер бейнесін танытудағы жазушы шеберлігі және тілдік қырын келешек ұрпаққа ұғындыру. Қазақстандағы оқу жүйесіндегі басты жаңалық мұғалімнің жаңаша форматта білімін жетілдіру. Қазіргі өркениетке ілесетін адам өмір бойы білімге ұмтылуы тиіс. Мұғалімдік тәжірибемдегі басты мақсатым оқу мен оқыту процесінде білімімді саралап, зерделеп, нәтижелі білім беруге бағытталған әдіс-тәсілдерді тиімді пайдалану. Жүсіпбек Аймауытовтың баланың ынтасын арттыру үшін оқытатын нәрседе бір жаңашылдық болу керек деген сөзінде үлкен мән жатыр. Жай мұғалім хабарлайды, жақсы мұғалім түсіндіреді, керемет мұғалім көрсетеді, ұлы мұғалім шабыттандырады деп Уильям Уорд айтқандай, әрбір жаңашыл мұғалім өзінің шығармашылық әрекетінде үнемі жаңашыл идеялар жетегінде жүрсе, білім сапасының жақсара түсетіні сөзсіз.